Таныс бар, көрелмошлық деген нәрсе бар дедіңіз да. Мен тағы да екі себеп қарап отырмын. Біріншісі, жалпы өнер адамдардың табиғаты болмысы өзі сезімтал болады. Эмоция жақын болады. Сосын сәл бір кірбін тисе, қатты ауыр қабылдайды. Мысалы, біз дене мүшемізге қарайтын болсақ, бас бар, көз бар. Баспен тас тасуға болады, көзге шам жұқтыруға болмайды. Дереу реакция көрсетеді де. Сосын бұл кісілердің бір жақсы, бір жағы осы. Екінші жағы, енді ағамыз бұл әңгімеден тыс, өнер адамдар көбісі жұлдыз аурумен ауырғандықта кейде тәкаппарлық та кедергі болып жатады деп ойлаймын. Мен бірінші барам ба, мен оның алдында барам ба, ол кім, мен кім, өзі келсін, не деп сияқты. Сол жағдайда сөйтіп жап-жақсы аралас жүрген адамдардың бір кішігірім мәселеден кесінен сіз олай деп айтқан жоқ, бірақ жалпы өнер адамдар бар деп жалпы жалпы негізі ондай менде де бар шығар, білмеймін ғой, онда сырттан ол көз белгілі болады.